қазақстандықтардың 15 пайызында ғана банкте берешегі жоқ яғни 3 миллион қазақстандық қаржы ұйымдарына қарыз емес бірінші кредиттік бүрінің несие тарихының дирек базасына сәйкес елімізде бұлтыр бөлшек несие алатындардың саны 43 пайызға артқан азаматтар әсіресе тауарды несиеге көбірек ала бастаған нәтижесінде тұтынушылық қарыз сомасы 5 триллион теңгеден асқан ипотекалық несие 3 триллион теңгені құраған ал пайызбен көлік алған қазақстандықтардың саны 65 пайызға артып автонесие сомасы триллион теңгеден көп болған